Ең әуелі ана тілі қажет. Егер ана тілін білмесең, онда сен ол ұлттың баласы емессің. Ана тілін білмей тұрып, ұлт білімін ала алмайсың. Ұлт білімі болмаса, онда әдебиеттің болмайтындығы өзі-ақ белгілі. Әдебиеті жоқ ұлттың өнері де өршімейді. Ғұмар Қараш. Армысыздар, ардақты көрермендер. Арнамыз арқылы тілтану бағдарламасының кезекті саны көпшілікке жол тартқалы отыр. Телесабағымыздың бүгінгі саны автовокзал тақырыбында өрбімек. Олай болса, арнадан алыстамай, бағдарлама барысына зер салып отырыңыздар. Сапаржай көпшілік орны. Бұл жерде күнделікті көптеген бағытта жолаушылар тасымалдауы орын алады. Осы себепті де телесабағымыздың бүгінгі санында осы мекеменің жұмысын нысана қалғанды жүн санадық. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба. Маған Астанаға бір взрослый, екі детский билет бересіз бе? Сожаление, бүгінге билет жоқ. Ертеңгі автобусқа ғана ала аласыз. Енді не істеуге болады? Маған ертең дайбеді жету керек. Таңғы 7:30 экспресс автобус жүреді. Соған отырылмызға болады. Түсінікті. Онда маған сол автобусға билет беріңіз. Вовремя жетсек болғаны. Сапарға шыққан қайсымызға болмасын, жоғарыдағы жағдаят етене таныс шығар. Олай болса, көрінісі тағы бір мәрте тамашалап, кейіпкерлерім жіберген қателерді анықтап алайық. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба. Маған Астанаға бір взрослый, екі детский билет бересіз бе? К сожалению, бүгінге билет жоқ. Ертеңгі автобусқа ғана ала аласыз. Енді не істеуге болады? Маған ертең дайбеді жету керек. Таңғы 7:30 экспресс автобус жүреді. Соған отырылмызға болады. Түсінікті. Онда маған сол автобусқа билет беріңіз. Вовремя жетсек болғаны. Бәрекелді. Бұл сөздердің қазақ тіліндегі аудармасы қалай болады екен? Ойланып көрелік. Детский билет деген сөзі қазақша қалай болады? Балалар билеті. Дәл мәселе взрослый деген сөзді қазақша қалай болады? Конечно. Мүмкін түсінемін. Сожаление деген сөзді қазақша қалай болады? Сожаление енді. Айып болмаса. Да, беда. Түске дейін. Экспресс. Экспресс, экспресс. Экспресс, экспресс шығар қалашы? Вовремя. Уақытында міндетті түрде ме? Уақытында. Бағдарламамыздың дәстүрлі сөз қоржынайдарынан бұл сөздердің қазақ тіліндегі дұрыс аудармаларымен таныса аласыздар. Зейін қойып, жадымызға сақтап отырайық. Детский билет. Балаларға арналған билет. Взрослый. Ересек. К сожалению, өкінішке қарай. До обеда. Түске дейін. Экспресс. Жүрдек. Вовремя. Уақытында. Назарларыңызға жоғарыдағы көрінісін дұрыс нұсқасын ұсынамыз. Жаңа сөздерді іс жүзінде қолданып, сауатты сөйлесуді үйренейік. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба. Маған Астанаға бір ересек пен екі балаларға арналған билет бересіз бе? Өкінішке қарай бүгінге билет жоқ. Ертеңгі автобусқа ғана ала аласыз. Енді не істеуге болады? Маған ертең түске дейін жету керек. Таңғы 7:30 жүрдек автобус жүреді. Соған отырыңызға болады. Түсінікті. Онда маған сол автобусға билет беріңіз. Уақытында жетсек болғаны. Алматыға баратын автобус нешінші платформадан жүреді? Үшінші. Посадка басталды ма? Әлі басталған жоқ. Автобус стоянкадан енді ғана шықты. Ендіше пассажирлерге ескертіп, хабарлай бер. Дайын отырсын. Жарайды. Айтпақша, мына путевканы автобустың водителіне бере саласыз ба? Әрине. Рахмет. Сапаржай қызметін жиі пайдаланатын көпшілік үшін мына бір көріністің қалыпты жағдайға айналғаны қашан? Дегенмен, осы бір сөздердің ана тіліміздегі аудармалары бар ма? Болса, неге қолданбасқа деген сауал көпшілігімізді толғандырғанда болар. Алматыға баратын автобус нешінші платформадан жүреді? Үшінші. Посадка басталды ма? Әлі басталған жоқ. Автобус стоянкадан енді ғана шықты. Ендіше пассажирлерге ескертіп, хабарлай бер. Дайын отырсын. Жарайды. Айтпақша, мына путевканы автобустың водителіне бере саласыз ба? Әрине. Рахмет.
Дәстүрден таймай кезекті қала тұрғындарына береміз. Қарағандылықтар бұл сөздерін аудармасын естеріне түсіріп, сұрақтарымызға жауап беріп көрсін. Посадка. Посадка? Иә. Мысалы, вокзалда посадка басталмайды автобустарға. Білмедім. Я не казах. А стоянка дейін сіз қалқасы? Аялдама. Пассажир дейін сіз қалқасы? Пассажир дейін. Жолаушы дейін. Путевка. Путевка. Қалай айту болады путевка? Путевка ұмытып қалдым қазақшасы. Водитель. Жүргізуші. Назарларыңызға жаңа сөздерді ұсынамыз. Бізбен бірге қайталап отырып, жадыларыңызға сақтап алыңыздар. Платформа, тұғыр, посадка, отырғызу. Стоянка, тұрақ, пассажир, жолаушы. Путевка, жолдама, водитель, жүргізуші. Тілдік қорымызға қосылған бұл сөздер болашақта мемлекеттік тілде сауатты сөйлеуге септігін тигізеді. Олай болса, ойымызды ана тілімізде жеткізуге не кедергі? Тамашалайық. Алматыға жүретін автобус есінші тұғырдан жүреді. Үшінші. Отырғызу басталды ма? Әлі басталған жоқ. Автобус тұрақтан енді ғана шықты. Ендеше жолаушыларға ескертіп хабарлай бер, дайын отырсын. Жарайды. Айтпақшы, мына жолдаманы автобустың жүргізушісіне бере саласыз ба? Әрине. Рахмет. Сәлем. Сәлем. Қайда жол тарттың? Астанаға. Сен ше? Мен туысқандарымды провожат етуге келдім. Дұрысақ. Айтпақшы, зал ожидания қайда екен көрсетіп жібересің бе? Жоғарыда. Лифтіге отырып, екінші этажға көтерілесің. Рахмет. Оқасы жоқ. Счастливого пути. Кезекті жағдайды тамашалау барысында да жат сөздер тілімізге сіңісіп кетіп, еркін қолданыста жүргендігін байқадық. Олай болса, олқылықтың орнын толтыру, төл тілімізде таза сөйлеу. Ең алдымен көріністі тағы бір тамашалап, бөтен сөздерді бөлектеп алайық. Сәлем. Сәлем. Қайда жол тарттың? Астанаға. Сен ше? Мен туысқандарымды провожат етуге келдім. Дұрысақ. Айтпақшы, зал ожидания қайда екен көрсетіп жібересің бе? Жоғарыда. Лифтіге отырып, екінші этажға көтерілесің. Рахмет. Оқасы жоқ. Счастливого пути. Әдеттегідей қала тұрғындарын мазалап көрелік. Жерлестеріміз бұл сұрақтарға жауап беріп көрсін. Провожать. Шығарып салу. А зал ожидания вокзалда бар. Зал ожидания. Осы сөзіңіз. Зал ожидания. Лифт деген сөзін қазақшасын білесіз бе? Көшіру. Лифт, лифт. Көшіру. Этаж деген сөзін қазақшасын. Этаж саты. Этаж. Саты. Счастливого пути дейді осы. Жолыңыз болсын деген сөз ба? Дәстүрден таймай көрермендерге жаңа сөздерін аудармасын ұсынамыз. Есімізге сақтап отырсақ артық етпес. Провожать. Шығарып салу. Зал ожидания. Күту залы. Лифт. Жедел саты. Этаж. Қабат. Счастливого пути. Жол болсын. Бәрекелді. Ендігі кезекте жоғарыда көрсетілген көрінісін дұрыс нұсқасын тамашалайық. Сәлем. Сәлем. Қайда жол тарттың? Астанаға. Сен ше? Мен туысқандарымды шығарып салуға келдім. Дұрысақ. Айтпақшы, күту залы қайда екен көрсетіп жібересің бе? Жоғарыда. Жедел сатыға отырып, екінші қабатқа көтерілесің. Рахмет. Оқасы жоқ. Жол болсын. Бағдарлама соңына қарай жаңа сөздерді тағы бір мәрте қайталап, назарларыңызға ұсынамыз. Есіңізге сақтап үлгермеген сөздеріңіз болса, қағазға түртіп отырыңыздар. Детский билет. Балаларға арналған билет. Взрослый. Ересек. К сожалению, өкінішке қарай. До обеда. Түске дейін. Экспресс. Жүрдек. Вовремя. Уақытында. Платформа. Тұғыр. Посадка. Отырғызу. Стоянка. Тұрақ. Пассажир. Жолаушы. Путевка. Жолдама. Водитель. Жүргізуші.
провожать, шығарып салу, зал ожидания, күту залы, лифт, жедел саты, этаж, қабат. Счастливого пути, жол болсын. Өзімізді басқа ұқсас халықтардан айыратын жалғыз белгіміз ол біздің ана тіліміз. Осы бір ақиқатты естен шығармасақ қана мақсаттарға жетпекпіз. Телесабағымыздың бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше, сау, саламатта болыңыздар.